Бұл тағамды қазанға салып қуырып отырудың қажеті жоқ. Осылай пештің табасына саласыз да 1,5 сағатқа ұмытып кетесіз. Алдымен осылай табамызға картоп, сәбіз, болгар бұрыштары, чеснок, пияз және де қызанақпен осылай етті қосып аласыздар. Еттің орнына тауықтың етін қолдансаңыздар болады. Және дәміне қарай тұз, бұрыш, өзіңізге ұнайтын дәмдеуіш, паприканы қосып, осылай қолымызбен жақсылап араластырып аламыз. Ең үстіңгі бетіне осылай 2 дана лавровый лист және де сары майлар саламыз. Және бізге фольга керек болады. Фольганы осылай міндетті түрде 2 жағына қойып, жақсылап жан жағын бекітіп жауып аламыз. Фольгамен жабу себебіміз біздің етіміз, көкөністеріміз құрғап қалмай, сочный болып пісуін қамтамасыз етеді. 180 градустағы пеште 1,5 сағатқа салып қоясыздар. Осымен біздің тағамымыз дайын. Өте дәмді болып шығады. Үстіне осылай аскөктерді сеуіп сынсаңыздар болады. Егер рецепт ұнаса, парақшама дәл қазір тіркеліп алыңыз.